27 ақпан дүниежүзілік үкіметтік емес ұйымдар күні. Осыған орай облыстық азаматтық альянс өкілдері белсенді азаматтар бас қосып, ортақ мүддені ортаға салды. Қоғамның келелі мәселесін қозғар азаматтық сектор ұйымдары турасында тілші әңгімесінде. Соңғы жылдар азаматтық қоғамның үкіметтік емес ұйымдардың белсенді болуы уақыт талабы болып отыр. Бұл талап азаматтық сектор мойнындағы жауапкершілігін еселей түсуде. Үкіметтік емес ұйымдар іскерлігін ірілетуге негізделген заңдық тетік те үкіметтік қолдау да бар. Бұл ретте Қарағанды облысы аумағында үкіметтік емес ұйымдар қатары аз емес. Бүкіл әлемдік үкіметтік емес ұйымдар күніне орай облыстық азаматтық альянс ұйымы бір бағытта жүрген белсенді топ өкілдерін жиып, айтулы күнде ортақ мәселені қозғады. Үкіметтік емес ұйымдар дегеніміз ол қоғамның мәселесін көтеретін, миссия көтеретін ұйымдар. Сондықтан бүгінгі мынау азаматтық альянс, облыстық азаматтық альянсында осы үкіметтік емес ұйымдар облыстың бас қосып, өзіміздің бүгінгі мереке күнімізді және де болашақта алдымызда қандай мақсат міндетіміз бар, соны анықтағалы жиналып отырмыз. Барлық үкіметтік емес ұйымдарды және де қоғамның белсенділерін, қоғамның миссиясын атқарып жүрген азаматтарды осы бір мерекемен құттықтаймын. Үкіметтік емес ұйымдар дегеніміз қоғам үшін өзекті әртүрлі бағыттағы түрлі іскерлікті атқарып жүрген коммерциялық емес ұйымдар. Қазір елімізде 22 мыңнан астам ұйым бар. Өкінішке қарай олардың көбі белсенді емес. Сондықтан үкіметтік емес сектордағы кадрлық құрамның әлеуетін күшейту күн тәртібінде тұр. Біздің облыс үшін де үкіметтік емес ұйымдардың белсенді болғаны қажет. Жиын барысында үкіметтік емес ұйымдардың белсенділігін арттырып, олардың жұмысына қол байлау болып отырған кей мәселелерді атқарушы билік өкілдерімен, әкім орынбасарларымен, жауапты басқарма басшылары қатысуымен бірлесе талқылау қажеттігі айтылды. Қоғам үшін өзекті мәселелерді шешуге грант қаржы бөлудегі кей жайттар да ұмыт болмады. Неге мемлекеттік тапсырыс гранттардың барлығы ішкі саясат әлеуметтік салаға бөлінеді? Үкіметтік емес ұйым өкілі Майра Әбдірахманова бізде қазір еңбек қауіпсіздігі, жергілікті кадрлардың өсуі, зауыт фабрикалардың жұмысын жетілдіруге қатысты мәселелер жетерлік дейді. Міне осы бағыттағы мәселелерді де үкіметтік емес ұйымдар қатысуымен шешсе деген пайым айтылды. Қоғамның келелі істерін шешуде қолқабыс етер азаматтық ұйымдар іскерлігін жетілдіруге билік тарапынан да назар бар. Сондықтан да азаматтық сектор үшін өзекті болған келелі мәселелер уақыт еншісінде атқарушы билік қатысуымен қарастырылады. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.